Солтүстік Кореяның хоккейшілері аға олимпиадаға дайындық жұмыстарын жүргізу үшін Оңтүстік Кореяға келді. Әзірге Оңтүстік Кореяның хоккейден әйелдер құрамасында Солтүстік Кореялық 12 спортшының ойнайтыны белгілі. Белгі өкілдері келіскенде енді бауырлас екі Кореяның спортшылары бір құрам жасақта бейтарап жалаумен жарысқа қатысады. Бұған дейін Солтүстік Корея билігі жалпы кәрі сұлтына үндеу жолдады. Онда бауырлас екі елдің арадағы кикілжіңді өзара шеше алатын айтылған. Сондықтан үшінші мемлекеттің бұл іске бас сұқпауы қажет делінген.